Солнечный кентіне қатынайты номері 27-ші қоғамдық көлік бағытын өзгертуге мәжбір. Себебі аудандағы лайбатпақтың кесірнен көшеге жүру қиындай түскен. Салдарынан елді мекен тұрғындарының қалаға жету қиындаған. Көктем келіп, қар ерісімен облыс орталығынан шеткері орналасқан Солнечный кентінің тұрғындары сазбалшықтан көз ашпай келеді. Жығылғанға жұдырық демекші, оған қоса елді мекен халқын шахармен байланыстыратын 27-ші бағыттағы қоғамдық автобустар кент ішінде қатынауын қойған. Күнделікті жұмысқа автобуспен баратын жергілікті тұрғындар көлік бағытының осылайша өзгеруіне наразылықтарын білдірді. Көшеде аяқ алып жүру тіптен қиындап кетті. Өзім жүктімін, ауруханаға бару үшін үйге такси шақыртуға тура келеді. Менің үйімен аялдаманың арасы 1 шақырымды құрайды. Өзім 7 баланың анасымын. Балаларым автобустың жиі жүрмейтіндігінен мектепке кешігіп жатады. Көшелердегі жолды реттеуге болады ғой. Автобустың кент ішінде қатынамауына басты себеп жол мәселесі деп ойлаймын. Біріншіден, көшені қалыпқа келтіру қажет. Ал жолаушы тасымалдайтын көлік жүргізушілері болса, тұрғындарға түсіністікпен қарауларын сұрайды. Айтуларынша, батпақпен шұңқырға толы кентте автобуспен қатынау көліктің жиі істен шығуына себепкер болатын көрінеді. Бүгінде Құсайынов жеке кәсіпкерлігіне қарасты 12 автобус Солнечный кентінің тұрғындарын діттеген жеріне жеткізуге жауапты. Дорога, видите какая? Бұл аудандағы жолдың қандай жағдайда екендігін өздеріңізде көріп тұрсыздар. Жаяу түгіл көлікпен жүру мүлдем қиындап кетті. Кей автобустарымыз сазға кіріп, шыға алмай жатады. Көшені қалыпқа келтірсе дұрыс болар еді. Ойылып кеткен жолмен қатынаған автокөлікте ұзаққа бармай істен шығады. Қалалық әкімдіктегілер наурыз айында осындағы ойылып кеткен шұңқырларды бітеуге қиыршық тас әкелгенін айтты. Алайда біздің түсіру тобымыз аудан көшелерінде төселген құмды байқамады. Поступило заявление от ИП Кусаинова. Біздің бөлімге жолаушы тасымалдайтын жеке кәсіпкерлерден Солнечный кентінің көшелерін жөндеуге қатысты ұсыныс келіп түсті. Қазіргі уақытта бұл мәселені шешу жолдарын қарастырып жатырмыз. Расымен де кент ішіндегі көшелердің жағдайы мүлде мүшкіл. Қалай болғанда да енді қалалық әкімдік көп жылдан бері көктем мен күзде лайдан зардап шегетін аудан тұрғындарына биыл қол ұшын береді деген үміт от оянды. Бақыт Садвақасов, Владимир Баравков, муниципалдық телеарна.